Мухаммеджан Тазабековка. Сурак. Мен есім аты-жөнім Нахипов Абай. Мен кеше осы YouTube-та кеше сенің выступлениеңді көрдім. Маған выступление емес, как бы мультик сияқты, да? Сен мысалы, первый очередь мен бір ойыма қалған айтады. Егер сен министр болса, әкім, парақор болса, онда астындағы балаңнан тәрбиеле дейсің. Ол бала тәрбиелеп, ол парақор алмайтындай қылып тәрбиеле дейсің. Значит, әр ол бала 50 жасқа, 40 жасқа ке министр болғанша, значит, ана министрді пара алған біз шыдауымыз керек пе? Наоборот, сен айтпайсың ба? Ол министр болса, давай демократическим путем әкім сайлайық, сот сайлайық, прокурор сайлайық. Олардан болмаса арабтар құсап, қолын кесейік, ату жазасы кесейік деп. Это первый вопрос. Второй вопрос. Сен мысалы айтасың, Қытай біздің елімізді 1,5-2,000 жылдан бері басып алған жоқ деп. Ондай сказка, сен айтасың, шелковый путь, мата сатты, я, ондай сауда саттық су жүзін болды, болады. Но осы уақытқа шейін бірде бір патша, бірақ Назарбаев патша емес, бірде бір осы уақытқа шейін хан болды, бірде бір хан өзінің жерінде, бір гектар жерінде сатқан жоқ. Абылай хан, мысалы, жерді сізді, мына жерде Қытай сендердің границасы, мына Қазақстан бізге аспайсыздар деп сізді. А сен соны аманат берген жерді талан-тараж етіп атсың. Назарбаев талан-тараж етіп ат. И сен Мұхамеджан Тазыбеков, или сен саясатқа өт, или сен дінмен айналыс. А мынандай туфта әңгімен сен қой. Мына даже сен мысалы айтып атсың, араб мемлекеттер, олар қазір шоттарына түсіп, олар қазір бастанып жүр. Олар қазір басқа мемлекетке көшіп отыр. Біз де сөйтіп мастанып жүрейікші, Құдай-ау. Осы 30 жылдан бері күтіп отырмын, қалай арабтар құсап мастанамыз деп. Арабтар қазір ол жақта минимум официантка, там, полтора тысяч долларов, әшейін официантка. Максимум 5000 доллар алады. Арабтар мұнайда істемейді. Даже ол мұнай саласын алсақ та біз өзіміз жерімізде құл болып жүрміз. Мұнайшылар бізде 10-15 есе аз алады. Біз құл болып жүрміз. Арабтар құсап өмір сүрейікші. Біз өмір сұрамай кеттік қой арабтар құсап. И сен мысалы айтып атсың, ана шымшық, ана ұя құсап, адам қайтсе де бір жерден нан тауып жатыр, қайтсе де сол шымшық құсап әкеп береді. Адам да сондай принциппен жұмыс істейді. Иә, хорошо, мен оған келісемін. Адам өзінің еңбегімен күн көру керек. А мұнайдың ақшасы, газдың ақшасы, алтын, күміс, көмір, оның бәрі ол ақша сонда біреудің қалтасына кету керек қой, офшорға кету керек қой. Қазір жақында Назарбаевтың 22 миллиард долларын арестке салды. Арын Дариғаның 3 миллиард доллары бар. Одан кейін 28 миллиард Дональд Трампқа барды. Ойбай, сен жақсысың, көке жәке деді да, оны білмеймін, оны келісімге келді ғой. Но ущерб страны, өзінің мемлекетіне ущербке келісімге келді деп ойлаймын. Это второй вопрос. Одан кейін анау Мұхтар Әблязов дейсің. Хорошо, ладно. Ол Мұхтар Әблязов болыпты, ұрлады дейді. Мен хотя для это трудом мне верить, то что Мұхтар Әблязов что-то своровал. Ну хорошо, допустим. Но Мұхтар Әблязов уже 11 лет, его уже в стране нету. За 11 лет сколько нефти, газов, уголь. Он бәрі қайықты, он бәрі қайықты. Нет, сон, не чувствуем. Когда Мұхтар Әблязов уходил, эмигрировал в западные страны, уголь в то время стоил 8 тысяч тенге, первый уголь. А казар уголь стоит с размером минимальной зарплаты Казахстана. 40 тысяч, не, 30 тысяч, до 30 тысяч. Так что Мухамеджан Тазабеков, он да сен алаяқтығында, сен или реши, или будь депутатом, или дынмен айналыс. Мен көрдім сен суретін, Болат Назарбаев, мен суретке түскесін, Назарбаевтың арасы сен солардың кормушкасын нан жеп отырсың сен. Так что сен ондайды, ондайды, ондай туфтаны, ты тағы да айтасың, патша дейсің, патша. Ес сен құл сана сезім бар ма? Сен құл боп жүр. Біз құл емес, біз алан құлымыз болды. Назарбаев патша емес. Назарбаев халықтың құлы, біз патшамыз, біз решать етеміз бұдан кейін. Осы уақытқа шейін Назарбаев білген істеді, бұдан кейін істемейді. Сен құлсың ба? Сен құл боп жүре бер. Сен құлсың. Да, давай. Сен құл боп жүр. Біз құл емеспіз. Болды. Камерам бұл.